Петропавлда «Глория» халықаралық авторлық әндер фестивалі өтті. Биыл 24-ші рет ұйымдастырылып отырған байқау ерлі-зайыпты музыканттар Юрий және Надежда Ткаченколардың құрметіне арналды. Шараға Татарстан, Ресей және елімізден 80-ге жуық жас өнерпаз қатысып, төрт аталым бойынша сынға түсті. Тілшіміз тарқатады. Сахна төріне бірінші болып 17 жасар Полина Избалыкова шықты. Омбы қаласынан келген жас өспірім бұл кеште өзінің жеке әнін орындады. Ол гитарада ойнауды 11 жасынан үйреніпті. Петропавлда «Глория» фестивалі өтеді дегенді естіген Полина өз бағын сынап қалуды жөн санаған. Авторская песня это такой душа. Бүгін өзім жазған ноктюрн әнін орындадым. Менің жан дүниеме авторлық ән орындау жақын. Себебі туындыны автордың өзі орындаса, көрерменге өз ойын, сезімін толық жеткізе алады. Фестивальде өз бағын Ева Панасюк те сынап көрді. 7 жасар жеткіншектің гитараны қолына алғанына небәрі 2 ай өтсе де 20-ға жуық әнді аталмыш аспаппен еркін орындай алады. Мне понравилось. Маған гитарада ойнау қатты ұнайды. Бүгінгі байқауға қатысып жатқаныма өте қуаныштымын. Бұл фестиваль облыс орталығында осымен 24-ші рет ұйымдастырылуда. Каждый год приезжают участники. Байқауға Қазақстан, Татарстан және Ресейден 80-ге жуық әнші жиналды. Жас өнерпаздар 4 номинация бойынша сынға түсті. Олар автор, орындаушы, ансамбль және дуэт деп аталады. Глория халықаралық фестивалі ерлі-зайыпты музыканттар Юрий және Надежда Ткаченколарды еске алу құрметіне жыл сайын ұйымдастырылады. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.